1995 жылдың 30 тамызы тәуелсіз Қазақстанның тарихында алтын әріптермен жазылған күн. 27 жыл ішінде ата заңымызға 4 рет түзетулер мен толықтырулар енгізілген. Бүкіл халықтық референдум 1995 жылы 29 сәуірде өтті. Онда күн тәртібінде бірақ сұрақ, бірақ мәселе көтерілді. Ол сол кездегі президенттік өкілеттігін сіз 2000 жылғы 1 желтоқсанға дейін ұзартуға қарсы емессіз бе, жақтайсыз ба деген сұрақ. Тарихта белгілі, халықтың сайлаушылардың 95% қатысып, сонда сол кезде уақыттағы президентіміз 91% басымдық алған болатын. Екінші референдум ол соның алдында қабылданған осы конституцияға байланысты болды. Ол сол жылы 1995 жылы 30 тамызда өткізілді. Осы жаңа конституцияны сіз жақтайсыз ба, жақтамайсыз ба деген сияқты күн тәртібінде. Сонда халықтың 91% қатысып, 90%-ға жуығы қазақстандықтар осы конституцияны қолдап дауыс берген болатындар. Мемлекеттің барлық басқа заңдары оның қағидаларына барынша сәйкестендіріле отырып қабылданады. Ал маңызды мемлекеттік мәселелер жалпы халықтық дауыс беру арқылы жүзеге асырылады. Референдум латын тілінен аударғанда хабарлануға тиісті нәрсе деген мағынаны білдіреді. Яғни, мемлекеттік маңызы бар мәселені жалпы халықтық дауысқа салу. Мұндай демократиялық институт алғаш рет Швейцария тарихында қолданылған. Референдумға заң немесе халықаралық шарт жобасы басқару сипатындағы мәселелер ұсынылады. Конституция осы заманғы мемлекеттің маңызды белгісі, сол елдің бастапқы саяси және құқықтық құжаты болып табылады. Ең алғаш ата заң Америка Құрама Штаттарында қабылданған, кейін Франция мемлекеттік заңнамасын бекіткен. Қазақстан Республикасының конституциясы Еуропа елдерінен кейін жасалған. Араға 27 жыл салып, дәл бүгін ата заңның 33 бабына 56 өзгертулер мен түзетулер енгізілмек. Ерзат Смағұлов, Рахат Жұмабек, Көкшақпарат.